Her bir adamda jeke әмбебап көмекші бар деп елестетіп көрейікші. Әр бір баланың жеке оқытушысы болады. Ол оқытушының төзімі шексіз, білімі энциклопедия секілді. Сол баланың мұң мұқтажын дәл түсінетін, шаршамайтын ұстаз болады. Әр бір маманның жеке бапкері, кеңесшісі, менторы, көмекшісі болады. Әр бір ғалымның жеке серіктесі болатын болса, біз ғылыми жаңалықтарды тез ашамыз. Бір ғана медицина саласын қарастырып көрейік, біз мысалға қатерлі ісіктің түбіне жете аламыз. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Данияр, негізгі кәсібім программист. Және біз бүгін жасанды интеллект туралы мүмкіндіктері және қоғамның жауапкершіліктері туралы сөз қозғаймыз. Негізі TEDx Астана ұйымдастырушылары мені шақырып, жасанды интеллект туралы баяндама жасап бер дегенде, ойыма қандай идея келді деп ойлайсыздар? ChatGPT-ге бәрін жаздырып алу. Бірақ өкінішке қарай ChatGPT әзірге қазақша сөйлей де алмайды, жазып та ештеңе бере алмайды. Жасанды интеллект жаңалық деңгейіне өтіп, тура смартфон секілді біздің күнделікті серігімізге айналып келе жатыр. Ең тез тараған қосымшаларды қарайтын болсақ, олар алғашқы 100 миллион қолданушыны жинау үшін кемінде бір жылдай жұмыс істеген еді. Ал OpenAI жасаған ChatGPT қосымшасы бұл межеге 2 айда ғана келіп отыр. Біз жаңа эраға, яғни жасанды интеллект эрасына аяқ басып келатырмыз деп айтуға толық негіз бар. Сіздер де әрқайсыңыз ChatGPT-ді қолдан көріп үміттенем. Мен күнделікті өмірде ChatGPT-ді әрдайым пайдаланамын. Негізгі кәсібімде программалық код жазарда ғана емес. Жеке өмірімде де хат жазатын кезде, идея іздегенде, ойымды жинақтай алмай жатқанда, барлық кезде жасанды интеллект менің серігіме айналды. Әзірге ChatGPT-ді пайдалану үшін аздап машық керек. Сұрақ қоя білу керек, кейде қай кезде қателесетінін түсіну керек. Толыққанды көмекші деп айтуға келмейді. Бірақ мен жоғарыда айтып кеткендей, ментор, бапкер болатын күндер қатты алыс емес. Бірақ ондай жарқын болашаққа апаратын жол бір қалыпты түзу болмайды. Жасанды интеллектпен бірге келетін қауіптер мен жауапкершіліктерді ылғи ескеріп отыруымыз керек. Мысалға, жаңадан препараттар немесе емдеу әдістері шыққанда, олардың тиімділігі мен қауіпсіздігін тексеру үшін біз оларды өте қатаң бақылаудан өткіземіз. Тура сол сияқты жасанды интеллект дамыған кезде де ол дамыған сайын зиянды барынша азайту үшін мұқият тексеруді, реттеуді және этикалық талқыларды қажет етеді. Егер соңғы сөйлемнің сәл түсініксіз болса, бұл сөйлемді маған ChatGPT жазып берген болады. Себебі бұндай жасанды интеллект туралы баяндамада міндетті түрде ондай сөйлем ChatGPT жазып берген сөйлем болу керек. Рим папасының жалған суреттері естеріңізде ме? Бұны көрген кезде нейрожел салған деп бірден байқадыңыз ба? Көп адам айтады, мүлдем байқамадық деп мойындап отыр. Бұл жасанды интеллект дәуіріндегі жалған суреттердің орман өрті сияқты тез қаптайтынының бір ғана мысалы. Осыған дейін осындай фейк фото жасау үшін арнайы графикалық дизайннан хабары бар маман керек еді. Ал мына суреттің авторы фотограф емес, дизайнер емес, программист емес, құрылыста жасайтын кісі болатын. Бұндай суреттердің саны енді геометриялық прогрессиямен арта береді деген сөз. Оған қоса ChatGPT арқылы жазылған жалған жаңалықтардың санын елестете беріңіз. Біз онсыз да фейк ақпараттан зардап шегіп отқан қоғамға бұл жығылғанға жұдырық сияқты болады. Бұл дәрине Рим папасының суреті жай ғана әзіл болып көрінуі мүмкін. Алайда жақында ақштағы Пентагонның өртеніп жатқан суреті медиаға тарап кетті. Ол да әрине нейрожел салған фейк сурет еді, бірақ оның рас емес екені дәлелденгенше, адамдар паникаға ұрынып, ақштағы ең үздік 500 компанияның акциясы бірнеше пайызға құлдырап кетті. Сонымен біз бұндай қиындықтарды жеңу үшін не істей аламыз? Біздің бірінші және басты міндетіміз ол сенімділік орнату. Жасанды интеллект әзірге шындық пен өтірікті ажыратып бере алмайды. ChatGPT өте мықты тіл моделі, бірақ ол бізге сенімді ақпараттардан ақпарат тауып бере алмайды және факт-чек жасап бере алмайды.
Керісінше жасанды интеллект бізге жалған жаңалықтарды жазуға көмектеседі. Бұл осы заманда фантастикадан фактты ажыратуды және сенімді бұқаралық ақпарат құралдарын көбейтуді одан сайын маңызды етеді. Ал біздің оқырман ретінде міндетіміз енді кез келген ақпаратты және графикалық ақпаратты да жалған деп қарастыру. Әрине, оның шын екенін дәлелденбейінше. Бұрындары мынандай сөз бар еді: естігенім өтірік, көргенім рас деген сөз болған. Ал қазір естігенім де өтірік, көргенім де өтірік деген принцип ұстанатын заман келген сияқты. Бұл заманда әрине сенімді бұқаралық ақпарат құралдарының маңызы одан сайын арта береді. ChatGPT негізі толыққанды жасанды интеллект емес. Оны мамандар Large Language Model, яғни үлкен тілдік модель деп атайды. Бұндай тілдік модельдердің жұмыс істеу принципі тура телефондағы T9-мен салыстыруға келеді. Ол осыған дейін жазған мәтінді алып, статистикаға сүйеніп, келесі сөзді болжауға тырысады. Одан кейін ол сөзді алып тапсырмаға қосып, одан кейінгі сөзді табуға тырысады. Тура осы сарында ары қарай жалғастырып кете береді. Бұндай тілдік модельдерге тән нәрсе ол жоқ нәрсені бар деп шығару. Зерттеушілер бұны галлюцинация деп атайды. Сондықтан тілдік модельден алған ақпаратты міндетті түрде факт-чек жасап алу керек. Жақында ақшыта болған бір жағдай, адвокат кісі мынандай тақырып бойынша маған сот істерін шығарып бер деп ChatGPT-ге жазған. Сонда ChatGPT өмірде болмаған прецеденттерді алдына шығарып бере салған, ал ол кісі тексермей сол тізім бойынша сотқа жүгіне берген. Кейін оның бәрі әшкере болды. Қазір ол кісі лицензиясынан айырылып отыр. Жалған ақпараттармен күресудің тағы бір тиімді жолы оны адамдарға ажыратуды үйрету. Бұған факт-чек жасау, сыни ойлауды дамыту, дерек көздерді тексеру, оқиға туралы тағы кім айтып жатқанын көру және дәйектемелерді тексеру кіреді. Бұл машықты мектеп бағдарламасына енгізу заман талабы болған шығар. Ал жалған суреттерді анықтау үшін бізде арнайы технологиялық құралдар бар. Тек сол құралдарды Google сияқты алпауыт іздеу жүйелері өздерінің сурет көрсететін парақшасына жалғап қойса болды. Егер бір суретті басқанда жанында жасанды интеллект арқылы жасалған деген таңба тұратын болса, адамдар өздері сүзгілеп отыратын болады. Жасанды интеллект теңсіздігін жою назарымызды қажет ететін тағы бір маңызды мәселе. ChatGPT бүгінде ағылшын тілінде өте жақсы жұмыс істейді. Тараған испан, орыс, неміс тілдерінде де жақсы көмекте салады. Бірақ салыстырмалы түрде аз адам қолданатын жергілікті тілдерде пайдаға жарамайды. Мейлінше көп адам жасанды интеллектіні пайдалана алу үшін, оны өз ана тілінде қолданылу үшін жасанды интеллектті қолжетімді ету маңызды. Қолжетімді ету арқылы біз теңсіздік мәселесін шешіп қана қоймаймыз. Біз әлемдегі тілдердің алуандығы туралы терең түсінік аламыз. Тілдік модельдер бір ғана парадигмадан асып түсіп, жаңаша құрылымдар құрып, жаңаша ойланып, жаңа құрылымдар қалыптастыра алады. Бұл дүние жүзіндегі бар тілдердің алуандығын бағалауға және зерттеуге мүмкіндік береді. ChatGPT толық қанды жасанды интеллект емес. Ол үлкен тілдік модель. Ондай үлкен тілдік модель жасау үшін үлкен қаражат керек. Әлемде тек санаулы компаниялар ғана ондай үлкен тілдік модель жасауға шамасы бар. Біз болашақ жасанды интеллекттегі қазақ тілінің тағдырын сол компаниялардың ырқына қалдырып қарап отыра алмаймыз. Әрине, тілдік алуандықты дамытуға олар да мүдделі. Бірақ бұл бірінші кезекте бізге, сол тілдің иелеріне, болашақта жасанды интеллект қазақша тұтынатындарға қажет. Тілдік модель жұмыс істеу үшін ол көптеген ақпаратты қорыту керек. Интернеттегі ашық ақпараттың басым бөлігі ағылшын тілінде, сондықтан да ағылшын тілінің бірінші дамитыны белгілі. ChatGPT қорытқан ақпараттың 90% ағылшын тілінде екен. Не ексең соны орасың демекші, оған қандай тақырыпта, қандай мөлшерде, қандай сапада контент берсек, ол да тура сондай тақырыпта, сондай мөлшерде, сондай сапада көмектесе алады. Жасанды интеллектті оқыту процесін шынымен егін алқабымен салыстыруға тура келеді.
себеби ол биз берген акпаратты алып, жүзү сөйлеп кайтарып бере алат. Қазақстан халқының басым бөлігі қазақша біледі. Күнделікті тұрмыста қазақша қолданады. Бірақ өкінішке қарай цифрлық әлемдегі қазақ тілінің орны шынайы әлеммен мүлде пропорционал емес. Қазақша мәтіндерді әлі күнге дейін орысша әріптермен жазатын посттар немесе пікірлер көптеп кездеседі. Егер ашық деректерге кірсек, қазақ тілінің канцеляриялық шалажансар бір нұсқасы. Одан қала берді, контенттің басым бөлігі тарих, дін, тіл, діл тақырыбында. Бейне бір сән, IT, маркетинг, поп мәдениет, бизнес, ғылым, спорт тақырыптары қазақ тілінде мүлде талқыланбайтын сияқты бір пікір қалыптасқан. Бұл пікір тек сіз бен бізде ғана емес, үлкен тілдік жасайтын, үлкен тілдік модель жасайтын компанияларда да қалыптаса береді. 2016 жылдан бері мен қазақша IT туралы блог жүргізіп келемін. Алғашында бұлдай тақырып ешкімге қызық емес болып көрінген. Бірақ кейінірек еліміздің программистері өз мамандығы туралы бір қазақша талқылайтын орта керек екенін түсіндім. Басындағы идеям қазақ мектебінде оқып жүрген балалар бұл мамандықтың өз тілінде бола алатын түсінсін деген идея еді. Қазір бұған жаңа бір қатпарлы миссия қосылды. Біз енді болашақ жасанды интеллекттің тақырып алуандығына мұрындық боламыз. Сондықтан, егер сіз бір істің маманы болсаңыз, сол мамандық туралы, кәсібіңіз туралы өз тіліңізде контент жасаңыз. Әлеуметтік желі ашыңыз, блог жүргізіңіз, видео түсіріңіз. Егер қиын болса, басқаларға қолдау көрсетіңіз. Біз өз тілімізде ақпарат тудыра отырып, грамматика мен сөздік қорды дұрыс пайдалана отырып, жасанды интеллектті байытуға үлес қосамыз. Біздің ана тілімізді табиғи түрде пайдалануымыз жасанды интеллект жүйелерін оқытатын және жақсартатын нақты деректер береді. Әр түрлі салада қазақша контент жасап, сол контент жасаушыларды танымал етейік. Бұл жасанды интеллект дәуіріндегі қазақ тілінің сақталуы мен өсуін қамтамасыз ететініне сенімім мол. Бұл тек қазақ тіліне қатысты мәселе емес, барлық жергілікті тілдерге қатысты мәселе. Жасанды интеллекттің тілімізді білуі және түрлі саладағы әлеуетін түсіну үшін Қазақстан азаматы ретінде өз жауапкершілігімізді қарастырайық. Әр түрлі мәтін жазып, қазақ тілінің түрлі салада қолданысын ілгерілету арқылы біз тіліміздің өркендеуіне үлес қосамыз. Болашақ ұрпақтың өзіне ыңғайлы тілде жасанды интеллектпен араласуына мүмкіндік береміз. Қорытындылай келе, жасанды интеллект бізге үлкен мүмкіндіктер ұсынады. Біз тілдік алуандықты бағалайтын, сенімді ақпараттарды насихаттайтын және тіліміз бен мәдениетімізді алға жылжытатын жасанды интеллектке негізделген болашақты қалыптастыра аламыз. Осы баяндаманы жасау барысында шынымен жасанды интеллект қолданғым келгені рас. Бірақ ол бүгінде мүмкін болмаса да, болашақ ұрпақ бұдан тарсылық көрмесе екен деймін. Білімге сенген заманда қапы қалып жүрмейік демекші, табандылық пен жауапкершіліктен тұратын жасанды интеллект дәуіріне бірге кірісейік. Назарларыңызға рахмет. Thank you.